Абай облысындағы Үшбиек ауылының тұрғындары тозығы жеткен көпір арқылы аудан орталығына қатынауға мәжбір. Ауылда ащы су өзені екіге бөліп тұр. Екі аралықты жалғап тұрған көпір болса, апатты жағдайда. Ал жауын-шашын күндері жүк көліктері жиі жолда қалып қояды. Көпір құлайтын болса, ауылға көмір жеткізу де қиындамақ. Халық жергілікті билікке шағымдарын жеткізген, алайда әлі күнге дейін нәтиже жоқ. Мәселенің аужайын өңірдегі әріптесім Рүстем Қайратұлы айтады. Төлебек Ахметжанов Үшбиек ауылының байырғы тұрғыны. Ал көне көпір өткен ғасырдың 70-ші жылдары салынған. Содан бері күрделі жөндеу көрмепті. Бұл проблема шешімін таппай келе жатыр. Несі құжаттары былтырдан бері жасалып деп айтылды, бірақ өзіміз көрген жоқпыз. Тамыз айы болды, ешқандай құжатты көрген жоқпыз. Ақшаның бөлінгенде естіген жоқпыз. Ешқандай жұмыстар басталған жоқ. Бұл көпір соңғы рет 2011 жылы күрделі жөндеуден өткен. Содан бері ешқандай жұмыс жасалмаған. Көктемдегі су тасқыны кезінде қарғын су көпірді шайып, қоршауларын осылай құлап кеткен. Қазір бұл нысан апаттық жағдайда тұр. Жергілікті халықтың айтуынша, жауынды күндері жүк көліктері өте алмай бірнеше мәрте жолда қалған. Тыныс тіршілігіміз осы мос арқылы. Ертең көмір, шөп міне. Осы білмеймін ертең қандай қыс болатынын да біз білмейміз ғой. Ел бала шағасынан қорқып отырған мынадан. Мұны мостан құлап кетуі мүмкін. Қанша ондай болды мостан құлап кеткен жағдайлар. Енді ол тағы да қайталануы мүмкін ғой. Жауынды күндері бұл жерден жүк көліктері өте алмайды. Талай мәрте жолда қалғаны да рас. Тұрғындар егер көпір құлап тынатын болса, күзде көмірсіз қаламыз ба деп алаңдайды. Қазір біз тек қана ағым жөндеу жұмыстарын жүргізіп отырмыз, ұстап отырмыз. Қазір таңда енді қатынас бар. Бірақ та ол күрделі және жағдай болғаннан кейін біз алдын ала соны жоспарлаған болатынбыз, сол көпір салуға. Бюджеттік өтінім бердік, енді қалай бізден қаржыландыру көзі шешіледі, солай бастайтын боламыз құрылысты. Үшбиек ауылында салынатын жаңа көпірдің құжаттары мемлекеттік сараптамадан өткен. Мамандардың айтуынша, нысанды салуға 362 миллион теңге қаржы қажет. Аудан әкімдігі облыстық басқармаға бюджеттік өтінім жіберген. Жергілікті билік қаражат бөлінген бойда құрылысты бастаймыз деп сендіріп отыр. Рүстем Қайратұлы, Медет Өмірханов, 24 KZ, Абай облысынан.